Армстар хава 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Хуан Шасанқызы, алда көретіндеріңіз. Балалар қаржысы да талан-таражға түсті. Арспортқа бөлінген ақшаның 1 миллиард теңгесі жымқырылды. Кеуңірлерде тіпті бүлдіршіндерді бұрын сотталғандар оқытқан. Балықтарға қара бұлт төнді. Елде электр қуаты азық-түлік дәрі-дәрмек жанармай тапшы. Соның салдарынан 250 мың адам елден кеткен. Ақтөбенің саяжай тұрғындары бүрсен қағып отыр. Қыс түскелі үйлері жылымаған халық әкімдікке базыналарын жеткізді. Арт-спорт жобасына қатысты біраз заңсыздықтың беті ашылып жатыр. Бас прокуратураның мәлімдеуінше 16 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. Қазір алаяқтық, ұрлық, пара алу және пара беру бойынша 18 сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталған. Сондай-ақ секциялар мен үйірмелердің санитарлық нормаға сай еместігі анықталды. Балаларды жалған тіркеу үрдісі де белең алып тұр. Осы ретте прокуратура жаңа ережені бекітті. Оған сай әр балаға бір ваучерден ғана берілетін болды. Бұған дейін екеуін алуға рұқсат етілетін. Мамандар кәмелетке толмағандардың санын көбейтуді көздейді. Тіпті кейбір бөлімдерде жас шегі төмендетілген. Тексеру барысында 6 мыңға жуық баланы үйірмелер мен секцияларға қатысты деп жалған рәсімдеу арқылы 1 миллиард теңгеден астам бюджет қаражатын жымқыру фактілері анықталды. Кейбір өңірлерде балаларды оқыту мен біліктілігі жоқ немесе жыныстық қол сұғылмаушылығына қарсы қылмыстары үшін сотталған, жөзекшелікпен айналысу үшін притондарды ұйымдастырған адамдар айналысқан. Қарағанды облысында арт-спорт бағдарламасы келесі жылы да жалғасын табады. Жобаға тиісті қаржы бөлініп жатыр, ал қызмет көрсетушілер алдында қарыз жоқ. Бұл туралы мәдениет және спорт басқармалары мәлімдеп отыр. Қарағанды облысының бөлінуінен жаздың соңында ваучерлер тиісті қаржысын ала алмай қалған болатын. Алайда мамандардың пікірінше қазір барлық мәселе шешілген. Ендігі жылға дайындық басталды. Бүгінде облыста спорт бағытындағы 170 үйірмеде 9 мыңға жуық бала тегін дайындалып жатқан болса, шығармашылық бағыт бойынша 150-ден астам үйірме бар. Онда 5 мыңға жуық бала шымылдырылған. 2023 жылға мемлекеттік шығармашылық тапсырысты қаржыландыруға бюджеттен 1 миллиард 127 миллион 102 мың теңге бөлінді. Ваучерлар саны шамамен 6135 дананы құрайды. Мемлекеттік шығармашылық тапсырысты жеткізушілер алдында кредиторлық берешек жоқ. Бүгінгі күні осы жылдың қараша айында көрсетілген қызметтер үшін төлем басталды. Жыл соңына дейін бөлінген қаражатты толық көлемде игеру жоспарлануда. Президент тапсырмасы бойынша қолға алынған арт-спорт жобасы ауыл балаларының талантын танытуға мүмкіндік береді. Мәселен, Қызылорда облысында жоба аясында 205 спорттық және 412 шығармашылық үйірме ашылған. Оған 23 мыңдай оқушы қатысып жүр. Ал жыл басынан бері бір ғана Жаңақорған ауданында 600 балаға арналған бірнеше өнер үйірмесі құрылып, 30-дан астам маман жұмыспен қамтылды. Өңірде арт-спорт бағдарламасы тағы 3 жыл бойы жүзеге асыру жоспарланып отыр. Осылайша 4 пен 17 жас аралығындағы жеткіншектер түрлі секцияларға тегін баратын болады. Балдардың талпынысы бар. Енді бір жағынан енді ауылдық жерде қаражатсыз келгеннен кейін өздері келіп, талпынып келіп үйреніп жатыр. Қазір біраз бала домбыра үйреніп жатыр. Мына биде бір ауылдың өзінің қақшақты бала қыздар билеп үйреніп жатыр. Оның бәрі жақсылық қой деп ойнаймыз енді. Ақтөбенің саяжай тұрғындары жылуға жарымай отыр. Белгілі болғандай келіп тұрған көгілдір отынның қуаты мүлде азайып кеткен. Соның салдарынан баспана іші жылымай тұр. Мәселенің анық-қанығын тілшіміз айтады. Облыс әкімдігіне жанайқайын жеткізе келгендердің арасында кенжесін қолына ұстаған Махаббат Тезекбаева да бар. Күн суытқалы үйі бір жылымай қойған 5 баланың анасы қазір жолдасы екеуі барлық есік пен иненің көзінде тесікті де көрпемен қымтай бастағанын айтады. Себебі салқын тиіп ауырмаған бала жоқ дейді. Ал жылудың қашан толық берілетінін әзір ешкім білмейді. Себебі бұған дейін барған тиісті мекеме өкілдері уәдеден нәрі аспаған. Қаншама рет келді бізге әкімдер, ешқандай нәтиже жоқ.
біздер шаршадық. Қазір 30 градус аязда, салқында. Біздер деген үсіп отырмыз. Үсіп, бізге деген внимание обращать етсін дейміз. Саяжай тұрғындары қыс түскелі жылуға жарымай отыр. Жауапты баштармен жолығуды көздегендердің арасында өрт сөндіруші, Актюбрендкен және тағы басқа бір-біріне көрші орналасқан бау-бақша ұжымдарында тұратындар бар. Аумақта шамамен 2000 үй орналасқан. Айтуларынша бар мәселе көгілдір отының мардымсыз берілуінен болып тұр. Ал ол мәселе газ таратушы қондырғыға көптеген үйлердің қосылуынан туындады. Өз кезегінде жауапты органдар бұны назардан тыс қалдырып, алдын ала шара қолданбады дейді. Қазір енді бізде газ аз проблема. Единственная проблема бізде үй салқын. Балдар тоңады. Балды мен тіпті қызым, кішкентай қызым ауырып отыр қазір. Міне күз келді ғой. Содан бері осы проблема. Бізде газ аз. Біз ойладық алдында летнемен отқан шығармыз деп. Ешқандай результат жоқ пока. Тұрғындармен кездескен жауапты мекеме өкілдері халықты толғандырған мәселенің таяу күндері шешілетінін жеткізді. Қазір газ беруші компания мен саяжайларға құбыр тартқан жеке кәсіпкерлермен келіссөз жүруде. Ал жылыту маусымы басталғалы Ақтөбедегі 300-ге жуық бау-бақша ұжымының 50-ден астамында дәл осындай проблема пайда болыпты. Әрбір осы бау-бақша ұжымындағы тұрғындардың мәселесін жеке-жеке қарап, шешу мәселесін қарастырып жатырмыз. Оның ішінде қазіргі таңға дейін шешілген мәселелер де бар. Шағын труба, диаметрлі салынған трубалардың барлығын біз Қазтрансгаз аймақ өз тарапы атынан осы трубаларды үлкейтіп, тұрғындарға газды жеткізіп отыр. Әкімдік өкілдері бұл істі жіті бақылауға алатындарын айтып отыр. Сондықтан бірінші кезекте газ қысымының төмендеу себебі анықталады. Соған сәйкес шешім қабылданады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Астанадағы жылу жүйесінің жай-күйі қандай? Бүгінгі анығында айдарында әріптесім Бақыт Топтаева осы тақырыпты зерделеп көрген еді. Назар салсақ. Қаланың жайлы тіршілігі инженерлік жүйелерінің мүлтіксіз жұмысына байланысты. Астана халқының саны жыл санап артып келеді, сондықтан қолда бар нысандарды барынша күтіп қана қоймай, жаңасын да салу қажет. Шаһар басшысының қызметіне жаңа кіріскен Жеңіс Қасымбек бірден жылу электр орталықтарына барды. Үйтпесіне болмады, өйткені Қазақстанда жылумен қамту мәселесі өткір тұр. Астананың да бұл ретте мәселесі жетіп артылады. Анығын саналы сәтте тарқатып айтайын, студияда Бақыт Топтаева, армысыздар. Былтыр Елордада 3 миллион 200 мың шаршы метр үй қолданысқа берілген. Жалпы соңғы 3 жылда астаналық жұртқа жаңа пәтердің кілдін табыстау 3 есеге артқан. Биылда жаңадан салынған кешендерде ұзын саны 3,5 мың пәтерге адам қоныстанды. Инженерлік коммуналдық жүйеге қаншалықты салмақ түскенін бағамдай беріңіз. Алдағы уақытта да бұл көрсеткіш арта бермек. Ал мәселе бүгіннің өзінде шешімін талап етуде. Биылғы маусымда дер кезінде жылуға қосылмаған бір талай жаңа кешен бар. Қалалық әкімдікте түсіндіргендей, бұған құрылыс компаниялар кінәлі. Олар жылу жүйесін толық салып бітпей, отбасыларды үйлерге қоныстандырған. Жалпы байыл орталық жылу жүйесіне қосылмаған 10 тұрғын үй бар. 10 тұрғын үй сұйытылған газды пайдаланады. Өздерінің орнатылған жеке қазандығы бар. Соған газды әкелу арқылы қазандықты пайдаланып отыр. Болашақта аталған тұрғын үйлер орталық жылу жүйесіне, немесе орталық газдандыру жүйесіне ауысатын болады. Қала бойынша сұйытылған газбен жеке жылытылатын 10 тұрғын үй бар. Бірақ түйткілге тап болған олар ғана емес. Әкімдікпен біздегі мәліметтер үйлеспей жатады. Өйткені орталық жылу жүйесіне қосылуға өтініш берген бірқатар тұрғын үй кешені өздеріне жеке қазандық салып үлгерген. Орталық жылу жүйесінен бөлінетін жылу жетпегендіктен осылай амалсыз жеке автономды жылу жүйесін салғызған. Міне осы үйлерді әкімдік қазір есепке алмай отыр. Сарапшының айтуынша, орталық жылу жүйесіне қосыла тұра жылу энергиясы жетпейтін кешендер бар. Мәселені шешу үшін қосымша жылу нысандарын салу қолға алынған. Қазір 2 бірдей жылу газ станциясы мен нөмір 3-ші жылу электр орталығы салынып жатыр. Жоспар бойынша Тұран және оңтүстік шығыс деп аталатын жылу газ станцияларының құрылысы келер жылдың күзіне дейін аяқталуы тиіс. Осы нысандар іске қосылса, болашақта бой көтеретін тұрғын үйлерді де жылумен қамту қиынға соқпауы қажет. Бұл жөнінде Тақауда тағайындалған шаһар әкімі Жеңіс Қасымбек өзінің Инстаграм парақшасында былай деп жазады. Жаңа жылу газ станцияларының қуаты нөмір 3-ші жылу электр орталығынан асып түседі. Мәселен, Тұран жылу газ станциясы шамамен 8 миллион шаршы метр тұрғын үйді жылталады. Ал нөмір 3-ші жылу электр орталығына келер болсақ, бұл нысанның сақалды құрылысқа айналғаны баршаға аян. 2023 жылы оны іске қосу міндетін алға қойып отырмыз. Нысан қуаты 3,5-4 миллион шаршы метрді жылытуға есептелген.
Анығында құрылысы қарқынды жүріп жатқан Астананы жылмен қамтуға бұл да жетпеуі мүмкін. Сондықтан шахардың 2035 жылға дейінгі даму жоспарына қосымша су және жылу стансаларын салу енгізілмек. Бұл жоспардың қалай іске асатын уақыт көрсетеді. Бүгінге осы. Аман сау болыңыздар. Ақмола облысынан сенат депутаттығына 5 үміткер өз кандидатурасын ұсынған. Қазіргі таңда олардың толығымен заң талаптарына сәйкес келетіндігі тексерілді. Үміткерлердің қатарында аудан әкімі, басқарма басшысы, жеке кәсіпкерлер мен ұстаздар бар. 14 қаңтарда біздің 3 қала, 17 аудан бір облысының депутаттары, барлығы 254 депутаттар келіп, соғыны дауысқа саламыз. Енді бұл жанама депутаттық қой, енді сайлау ғой. Сонда да әрқайсы келіп өзінің енді 5 адам үшін таңдап алады. Соғын біз бәрін есептеп, хаттаманы толтырып, сол 2 күннен кешіктірмей орталық сайлау комиссиясына хаттаманы апаруымыз керек. Батыс Қазақстан облысында сенаторлықтан үмітті 8 адам өз кандидатурасын ұсынған. Олардың арасында мемлекеттік қызметшілер, мәслихат хатшысы, кәсіпкерлер мен қоғамдық ұйымдардың өкілдері бар. Әзірге 2 үміткер тіркеуден өтті. Оларды таңдау үшін барлық деңгейдегі мәслихаттардан 186 сайлаушы өз даусын бере алады. Үміткерлерді тіркеу жұмыстары 24 желтоқсанда аяқталады. Содан кейін сайлау алды үгіт-насихат шаралары басталады. 14 күні жабық дауыспен әрбір депутат өз кандидатына дауыс береді. Соның біздер қорытындысын шығарамыз. Жария түрде ашық түрде керекті байқаушылар болам, біз соларға орын береміз. Қарап, бәрін көрініп, ашық көрсетіп, былай көрсетіп, соның бәрін дейтін жасаймыз. Былтыр Қостанай облысында шикізат таппай туралап қалған өсімдік майын шығаратын зауыттардың жұмысы биыл қайта жанданды. Соңғы 10 айда өңірде 17 мың тоннаға жуық сұйық май өндірілген. Бұл ішкі нарық сұранысын 1,5 есе көп. Сөндірістің қанат жаюына шаруаларға мемлекет тарапынан субсидия бөліне бастағандығы бірден бір себеп. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Майлы дақылдардың сүмі жағынан ұзын көл ауданы көш бастап тұр. Облыс бойынша орташа шығымдылық гектарынан 6,5 центнерден келсе, ұзын көлде ол 10 центнерден жоғары. 10-11 лет такого урожая не было. Соңғы 10-11 жылда мұндай өнімділік болған емес. 47 мың гектар жерден 41 мың тонна майлы дақылдар алдық. Келер жылы алқап аумағын тағы 10-20%-ке кеңейтсек дейміз. Тойсай деп аталатын шаруашылық күнбағысты өсіріп қана қоймай, шағын цех ашып өздерінде өңдей бастаған. Алғашқыда бір ауысымда 1000 литрдан шығарса, қазір 50 мың литрға жеткізген. Бірақ жинаған майлы дақылдардың бәрін өңдеуге цехтің қауқары жетпейді. Біз артылған шикізатты Новый Ишим, Қостанайдағы май зауыттарына апарып тапсырамыз. Өйткені өзімізде дақылдардың тек 20% өңделеді. Қазір отандық өндіріс орындарына өткізген тиімді қосымша субсидия аласың. Қостанай облысында биыл 480 мың тонна майлы дақылдар жиналса, соның әзірге тек 68 мың тоннасы сыртқа сатылған. Негізінен Қытай, Өзбекстан, Ауғанстан және Ресей елдеріне жіберілген. Ал дайын сұйық май түрінде 9 айдың ішінде 5 мың тоннаға жуық өнім экспортталған. Бұл өткен жылдың көрсеткішінен 60%-ке көп. Облысымыздың осы күнбағыс майын жасау зауыттары бойынша толығымен жеткілікті. Өйткені осы майлы дақылдардың өнімімен қоса және мемлекет қолдау бағдарламалары да жүзеге асырылып жатыр. Яғни өсірілген күнбағысты егер май өңдейтін зауыттарға тапсырылатын болса, ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне яғни субсидиялар төленеді. 20 800 теңге бір тонна тапсырылған майлы дақыл үшін. Соңғы 5 жылда облыста майлы дақылдардың алқабы 2 есе өскен. Тек орташа гектар түсімі осы жылға дейін 6 центнерден асып көрген емес. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. 2023 жылы алтын бағасы шарықтайды. Швейцариялық UBS инвестициялық банкі осындай мәлімет таратты. Сарапшылар келесі жылдың соңына қарай баға унциясына 1900 долларға дейін жететінін айтады. Бұл болжамды дүниежүзілік алтын кеңесі де растап отыр. Ал қазақстандықтардың алтын сатып алып, оны инвестициялық құрал ретінде пайдаланғаны дұрыс па? Бағыт баға майдарынан біле аласыздар. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта.
Сарапшылар әлемдік автомобиль өнеркәсібінде дағдарыс болуы мүмкін деп ескертті. Оған микрочип тапшылығы, коронавирустық шектеулер және Европадағы геосаяси тұрақсыздық ықпал етуі мүмкін. Қазірдің өзінде Жапония, Ұлыбритания, Франция сынды әлемдік алпауыттардың автонарығы тұралаған. Өз кезегінде көршілес Ресейде биылғы жылдың 9 айында автокөлік өндірісі 75,1% төмендеген. Ал Қазақстанда көрсеткіш өскен. Бұған не себеп? Қазақстан автобизнес қауымдастығының өкілінен сұрайық. Осы 10 айдың ішінде отандық авто өндірушілермен 88,000-нан астам автокөлік шығарылған болатын. Бұл оның құны 902 миллиард теңгені құрайды. Енді 2021 жылмен салыстырғанда бұл 23,16%-ға артық. Көліктердің жақсы сатылымы оның көбеюіне бірден бір себеп әрине бұл мемлекет тарапынан дұрыс жасалып жатқан саясат және де жалпы осы пандемияға байланысты адамдардың сұранысы кейінге қалдырылған болатын. Өйткені пандемия кезінде әрине көлікті алғаннан басқа да тұтынушылық қасиеттері жоғары тауарлар бар. Ресей нарығы қытайлық автокөліктер жаулауда. Ресей автодилерлері қауымдастығы осындай ақпарат таратты. Бүгінгі таңда көршінің көлік нарығында 60 марканың 14-і ғана қалған. Оның ішінде Лада, ГАЗ, УАЗ ғана отандық. Айта кетейік, барлық әлемдік автоөндірушілер Ресейге көлік жеткізуді тоқтатқан. Қазір көліктерді параллель импорттың арқасында бейресми арналар арқылы әкелуде. 2023 жылы алтын бағасы шарықтайды. Швейцариялық UBS инвестициялық банкі осыны ескертіп клиенттеріне хат жолдаған. Сарапшылардың болжамынша келесі жылдың соңына қарай баға унциясына $1900-ға дейін жетеді. Еске сала кетсек, мұндай рекордтық көрсеткіш биылғы жылдың наурыз айында болған. Мұны дүниежүзілік алтын кеңесі де растап отыр. Ал жалпы қазақстандықтардың алтын сатып алып, оны инвестициялық құрал ретінде пайдаланған дұрыс па? Мұны экономист Бауыржан Мұратбекұлынан сұрайық. Енді қазіргі уақытта қарапайым халыққа берер кеңесім, егер де сіздің бос қаражатыңыз болатын болса, оны міндетті түрде үш түрлі қаржы құралында сақтағаныңыз дұрыс. Әрине, бірінші кезекте оның бір бөлігі теңгеде болу керек. Екіншісі, әрине, міндетті түрде мына әлемдік валютаға айналған доллармен болу керек. Үшіншісі, осы алтынды да инвестициялық бір құрал ретінде пайдаланған дұрыс. Табысымыздың бір бөлігі ол міндетті түрде, яғни ұзақ мерзімді сақталынатын пайдалылығы жоғары алтынмен болған дұрыс. Бірақ ол біздің жалпы табысымыздың 10-15%-ден артпағаны дұрыс деп өзім есептеймін. Айта кетейік, қазір әлемде көптеген мемлекеттердің орталық банктеріндегі негізгі резервтік қорлары алтын түрінде сақталған. Тізімде АҚШ, Германия және Италия көш бастап тұр. Олардың қатарында халықаралық валюта қоры да бар. Ал Қазақстан резервтер құрамындағы алтын қоры бойынша 16-шы орында тұр. Енді бірінші кредиттік бюро сайтында әкімшілік айыппұлдар тексеруге болады. Құқық бұзушылықтарды тексеру үшін сайтқа кіріп жеке тұлғаның ЖСН, компанияның БСН немесе автокөліктің мемлекеттік нөмірін енгізу жеткілікті. Қызмет тегін және халыққа мемлекеттік қызметтердің қолжетімділігін барынша арттыру мақсатында үкіметтік цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жасалуда. Сондай-ақ сайтта жылжымайтын мүлікке ауыртпалықтар туралы ақпаратты, сондай-ақ жылжымайтын мүліктің бар жоқтығы туралы ақпаратты да алуға болады. Биыл 3 миллионнан астам адамның жалақысы өсті. Бұл халықтың табысын арттырудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы аясында жүзеге асырылды. Мәселен, дәрігерлердің жалақысы 30%-ға, мұғалімдердікі 25%, бюджеттік саланың басқа қызметкерлерінікі 20%-ға артты. Алдағы жылы бұл үрдіс жалғаспақ. Мәселен, 2023 жылы Алматы бюджетіне мұғалімдердің, медицина қызметкерлерінің жалақысы мен халықты әлеуметтік қолдауға 776 миллиард теңге қарастырылмақ. Осылайша алып мегаполисте мұғалімдердің орташа жалақысы 320 мың. Дәрігерлердің 350 мың, медицина қызметкерлерінің айлығы 205 мың теңге болады. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы бір жылдық жұмысын қорытындылады. Ұйым кейінгі үш жылда ауыл шаруашылығы, биотехнология, генетикалық ресурстар, астық қоры сияқты бірқатар салаға қатысты
елуге тарта меморандумды бекіткен. Сондай 16 халықаралық маңыздағы бағдарламаны іске қосты. Бұл жөнінде азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының бас директоры Ерлан Байдәулет форумда айтты. Халықаралық шараға Швейцария, Пакистан, Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері, Қатар сияқты 20 мемлекеттің өкілдері қатысты. Сарапшылардың айтуынша, ұйым аз уақыт ішінде зор әлеуетке ие екендігін көрсетіп, ислам әлемі елдеріндегі азық-түлік қауіпсіздігі бағдарламасын үйлестіретін негізгі платформа бола алатындығын дәлелдеп отыр. Жалпы стратегиямыз бойынша бізде без жол бойынша 16 бағдарламыз бар. Содарылманы орындау, ол әрине, ол жай ғана жеңіл мәселе емес, оның тек қана бірігіп істеуіміз керек. 37 ел қолдап жатыр. 57 ислам ынтымақтастық ұйымының мүше елдермен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Астана мен Берлин энергоресурстар көлік және логистика саласындағы ынтымақтастықты кеңейтуге ниетті. Екі елдің экономикалық серіктестігінің келешегі еліміздің премьер-министрінің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердінің Германияға сапары барысында талқыланды. Қазақстанның бас дипломаты Берлинде осы елдің саясаткерлері және кәсіпкерлерімен кездесті. Алда Германияның қаржы орталығы Майндағы Франкфурт қаласында да кездесулер өткізу жоспарланған. Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердінің жұмыс сапарының бағдарламасы өте ауқымды. Еліміздің бас дипломаты Германияның бірқатар іскер және саяси өкілдермен кездесіп үлгерді. Осы елдің вице-канцлері, экономика және климатты қорғау министрі Роберт Хабекпен экономикалық ынтымақтастықты дамыту мәселесін талқылады. Келіссөзден кейін Мұхтар Тілеуберді Германия экономикасы Шығыс комитетінің 70 жылдығына арналған шараға қатысып, президентіміздің құттықтауын тапсырды. 1952 жылы құрылған ұйым шет елдерде Германия экономикасына қолдау білдірумен айналысады. Конференцияда Қазақстан-Германия ынтымақтастығының келешегі қарастырылды. Біз үшін ұйымымыздың 70 жылдық мерейтойына Қазақстан премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердінің қатысып жатқан үлкен мәртебе. Сіздің еліңіз Орталық Азиядағы неміс экономикасының сенімді серіктесі. Қазақстан көп жылдан бері түрлі салада ынтымақтасып келе жатқан 29 мемлекеттің ішіне кіреді. Қазақстандық делегация Германияның бірқатар ірі компаниясының басшыларымен кездесті. Қазақстанда көп жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Кнауф бірлестігі бар. Компания кәсібін кеңейтуге ниетті. Ал Өскеменде Германияның жартылай титан өнімдерін дайындайтын өндіріс кешені жаңа кампусын ашпақшы. Мы сейчас изучаем возможность открытия. Қазір Қазақстанда кампус ашпақ ойдамыз. Оңтүстік Корея және Францияның Бертен Дуваль компаниясымен ынтымақтастық жайлы білеміз. Біз жартылай титан өнімдері өндірісін ғана емес, жоғары маржиналды дайын тауарларды ұсынбақпыз. Мұның ерекшелігі оларды әуе саласында да қолдануға болады. Қазақстандық нарыққа пайдалы қазбаларды зерттеумен айналысатын жетекші неміс компаниясы да кірмей қойды. Келіссөздер жемісті өтті. Кездесу барысында көкейде жүрген көп мәселені қарастырдық. Қазақстанның пайдалы қазбаларға өте бай ел екенін білеміз. Біз литийді өңдеудің алғашқы сатысын құруды жоспарлап отырмыз. Оның қоймалжыңын Еуропа нарығына да жеткізуге болады. Сапар жалғасып жатыр. Мұхтар Тілеуберді Берлин Еуразиялық клубының 36-шы отырысына қатысады. Неміс кәсіпкерлерімен және банк басшыларымен кездесетін болады. Арайлым Жақсылыққызы, Дәурен Ақашұлы, Шолпан Найманбаева, Германия. Еуропалық одақ жуық арада Ресейге қарсы санкциялардың 9-шы пакетін қабылдауы мүмкін. Бұл туралы ұйымға мүше елдердің сыртқы істер министрлерінің кездесуінен кейін одақтың бас дипломаты Жозель Боррель мәлімдеді. Оның айтуынша, бас қосуда тараптар тек жеке тұлғалар мен кейбір ұйымдарға қатысты шектеулерді ғана келісе алған. Қара тізімге қорғаныс, мемлекеттік дума, қауіпсіздік кеңесінің 200-ге жуық өкілі енгізіліп, бірқатар компанияның активі бұғатталмақ. Біз Украинаға қарсы агрессиясы үшін Ресейге салынатын санкциялардың 9-шы пакетін талқыладық. Кездесуде министрлер бұл мәселе бойынша әлі ортақ шешімге келген жоқ. Бірақ осы аптада уағдаластыққа қол жеткіземіз деп ойлаймын. Бұған дейін қабылдаған санкциялар Ресейдің қару-жарақ өндірісіне әсер еткенін байқап отырмыз. Еуропалық одақ Иранға қарсы санкциялар пакетін кеңейтті. Шектеулер адам құқығының тапталуына байланысты салынып отыр. Бұл туралы жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері Еуропалық одақ дипломаттарына сілтеме жасап хабарлайды. Одаққа мүше 27 ел бірауыздан жаңа шектеулерді мақұлдаған.
Оқыға Иранда 22 жастағы Махса Аминидің өлімнен кейін басталды. Полиция Аминиді орамалды дұрыс тақпаған үшін қамауға алып, кейін қыз ажал құшқан. Салдарынан елде наразылық шаралары өршіп, 15 мыңға жуық адам тұтқынға алынған. Акциялар барысында кемінде 330 адам қаза тапты. Таяуда ереуілге қатысқан екінші адам өлім жазасына кесілді. Кубалықтар жаппай елден кетіп жатыр. Биыл 250 мың тұрғын ақыш асқан. Мамандар бұл рекордтық көрсеткіш дейді. Олардың дені Никарагуаға ұшып барып, әрі қарай Мексиканың шекарасы арқылы Құрама Штаттарға өткен. Бұл туралы ақыштың статистика басқармасы хабарлады. Қазір Бостандық аралындағы экономикалық әлеуметтік жағдай ауыр. Энергетикалық тапшылыққа байланысты күндіз электр жарығы өшіріледі, азық-түлік, дәр-дәрмек, жанармай жетіспейді. Соның салдарынан қоғамдық көлікте дұрыс қатынамайды. Инфляция деңгейі тым жоғары. Келесі жылғы экономикалық өсім болжанған межеден 1%-ға төмен болуы мүмкін дейді сарапшылар. Келер жылы жағдайымыз жақсарат деп үміттенеміз. Екі жылға созылған COVID шектеулері алынды. Туристердің де қарасы көбеюі керек. Сондықтан тұрғындарды сабырға шақырамын. Келешекке сеніммен қарайық. Чилиде орман өрті ырыққа көнбей тұр. Тілсіз жау елдің орталығындағы мектеппен бірнеше тұрғын үйді тып-типыл еткен. Өртті ауыздықтау үшін апатты аймаққа қосымша күш тартылып жатыр. Болжам бойынша жалын 3500 гектар жерге жайылған. Қазір өрт бірнеше елді мекенге қауіп төндіріп тұр. Кей өңірлерде зардап шеккендер үшін уақытша баспана тұрғызылды. Ал мектептердегі сабақ кейінге қалдырылды. Тұрғындар қызыл жалын тез тарап жатқанын айтады. Өрттің ушығуына аптап ыстық пен қатты жел себеп. Қазір ел астанасы Сантьягода ауа температурасы плюс 30 градустан асып тұр. Ел аумағы бойынша 47 орман өрті тіркелді. Оның 11-і ауыздықталды. Қалғанын бақылауда ұстап отырмыз. Жедел әрекет еткеннің арқасында бірнеше өңірді аман алып қалдық. Ал ақыштың бірнеше штаты қар құрсауында қалды. Кей өңірлерде жауған ақ ұлпаның қалыңдығы 1,5 метрге дейін жетеді. Синоптиктер Миннесота, Дакота мен Оңтүстік Каролина штаттарында дауыл соғуы мүмкін дейді. Болжам бойынша желдің екпіні сағатына 70 шақырым қашықтыққа дейін жету ықтимал. Қауіпті аймақта 10 миллионға жуық тұрғын бар. Елдің ұлттық метеорологиялық қызметі халыққа бірнеше рет ескерту жасады. Боливия астанасы Ла-Пасқа жақын маңдағы елді мекенге ірі бұршақ жауып, мектептің шатыры ортасына түсті. Апат салдарынан 7 тұрғын опат болды. Бұл уақытта оқу орнында мектеп бітіру салтанаты өтіп жатқан. Үйінде астында қалған 5 адамның мәйітін табу және шығару бірнеше сағатқа созылған. Боливияда биыл құрғақшылық қатты болды. Тек соңғы кездері ғана жаңбыр жауып, соңғы бұршақ қаласты. Анкарада Алаш туы астында деректі фильмнің түрік тіліндегі көрсетілімі болды. Қазақстанның Түркиядағы елшілігі мен Көкту қазақ мәдениеті қоғамының ұйытқысымен өткен шара Алаш Орда үкіметінің 105 жылдығына және тәуелсіздік күніне орайластырылды. Айтулы жиынға түрік университеттерінде білім алып жатқан отандастарымыз, жергілікті қазақтар, Қажы Байрам университетінің оқытушылары мен студенттері қатысты. Шара барысында Алаш идеясы мен Алаш Орда қайраткерлері жайлы жан-жақты мағлұмат беріліп, олардың сан қилы тағдыры сөз болды. Бала, мен көзім жасқа кездедім. Ұлабайдың қара сөздері әлемнің бірнеше тіліне аударылды. Бұл туынды жарыққа шыққанына көп уақыт өтсе де әлі де құндылығын жойған жоқ. Абай шығыстың ғана емес, Еуропа мен Ресейдің мәдениетін тереңнен зерттеп, біріктіре білген ұлы классик ретінде тарихқа енді. Жалпы шығыста осындай тұлғалардың дүниеге көп келгенін біз мақтанышпен айта аламыз.
Мен шетелде оқып жатқан студент ретінде, жалпы өзімнің бірге оқып жатқан достарымды алып келдім. Тек түріктер емес, оның арасында басқа өлкеден де достарым болды. Олар біздің жалпы өз арамызда сөйлескен кезде, мысалы, қазақтың тарихына қызығушылық танытады. Бүгін оны келіп, міне, өздері тыңдады. Қазақстан мен Өзбекстан ғасырлар бойғы тарихын бірлесіп зерттеді. Рухани тамырластығында жер жаханға әйгілейді. Ташкентте Абай күндері аясында екі ел ғалымдарының кең ауқымды конференциясы өтті. Шараға Қазақстанның Өзбекстандағы төтенше және өкілетті елшісі Бейбіт Атамқұлов қатысып, ұлы ақын Абайдың шығармалары, философиялық ойлары күні бүгінге дейін өзекті екенін жеткізді. Қазақ пен өзбекті байланыстырған тарихи тұлғаларды таныту заман талабы. Әсіресе 19-шы ғасырда өмір сүрген ұлы ойшылдардың еңбегі өлшеусіз. Отаршылдық кезеңде ұлттық мақсат мүддені алдыңғы қатарға қойып, рухани құндылықтарды дәріптей білген Абай, Мұхаммед Мукеми, Шоқан Уәлиханов, Ахмад Дониш сынды ағартушылардың есімі Орталық Азия шежіресінде ерекше орын алады. Енді екі ел ғалымдары қырғызстандық және тәжікстандық әріптестерімен бірлесіп, ұмыт бола бастаған дерек және көне жәдігерлерді жарыққа шығарумен айналысады. Тұтас аймақ тарихын кітап немесе оқулық ретінде басып шығару да жоспарда бар. Сегодня очень многие на многие языки переведены слова назидания. Ұлы Абайдың қара сөздері әлемнің бірнеше тіліне аударылды. Бұл туынды жарыққа шыққанына көп уақыт өтсе де әлі де құндылығын жойған жоқ. Абай шығыстың ғана емес, Еуропа мен Ресейдің мәдениетін тереңнен зерттеп, біріктіре білген ұлы классик ретінде тарихқа енді. Жалпы шығыста осындай тұлғалардың дүниеге көп келгенін біз мақтанышпен айта аламыз. Астанада тәуелсіздік ұрпақтары грантының жеңімпаздары марапатталды. Гранттар жаңа идеялар мен бастамаларды іске асыру үшін беріледі. Биылғы жылы жастардан 1000-нан астам жоба қабылданған еді. Үміткерлердің ішінен ғылым, мәдениет, ақпараттық технологиялар, бизнес, медиа бағыттары бойынша 33 жоба үздік деп танылды. Жеңімпаздарды конкурстық комиссия мүшелері анықтады. Былтыр дәл осындай гранттар 30 жас азаматқа табыс етілген болатын. Тәуелсіздігіміздің мерейлі 30 жылдығына орай ел президенті еліміздің 30 жас азаматына тәуелсіздік ұрпақтары грантын табыс еткен еді. Аталған грант биылда өз жалғасын тауып отыр. Бүгінгі таңда мемлекет тарапынан жастарды қолдау мақсатында бірқатар сыйлықақылар мен гранттар жүзеге асырылуда. Солардың бірі тәуелсіздіктің ұрпақтары грантының мақсаты белсенді шығармашыл жастар қауымдастығын қалыптастыру бағытында жастардың жаңа және қолданыстағы бастамаларын қолдау. Аяна Жолдас Европа кубогында жүлдеге ілікті. Фристайл акробатикадан құрлықтық доданы Финляндияның Рука қаласы қабылдаған болатын. Аяна өз мүмкіндігін сәтті орындап, 78.12 ұпай жинады. Бұл жалпы есепте 3-ші орынға тұрақтауға мүмкіндік берді. Алтын мен күмісті сәйкесінше Канада және Германия спортшылары жеңіп алды. Өзге спорт жаңалықтары алдағы топтамада. Қазақстан Венгрияны ұтты. Осы күндері Норвегияда шайбалы хоккейден жастар арасындағы әлем чемпионаты өтіп жатыр. Айта кету керек, ұлттық құрама А дивизионда өнер көрсетеді. Жарыстың кезекті күні олар Венгрия командасымен жолықты. Алғашқы шайбаны қарсыластар соқты. Тіпті екінші кезең соңына дейін олар 2-0 есебімен алға шыққан болатын. Ал Александр Истомин шәкірттері 3-ші кезеңде қарымта 3 шайбамен жауап беріп, жеңісті жұлып алды. Ұлттық құрама сапынан Даниил Цибин мен Дінмұхаммед Қайыржан мергендігімен көзге түсті. Барыс шабуылшысы Дінмұхаммед Қайыржан дубльдің авторы атанды. Қорытынды есеп 3-2. Еске сала кетейік, ұлттық құрама алғашқы ойында Францияға 2-0 есебімен есе жіберген болатын. Енді жерлестеріміз Дания, Словакия және алаң иелері Норвегия командалары. Қазақ балетінің аңызына айналған Қазақстанның халық әртісі балетмейстер педагог Болат Аюханов 85-ке қараған шағында өмірден өтті. Бұл жайында Қазақстан Республикасының мемлекеттік академиялық би театры хабарлады. Болат Аюханов 1938 жылы Семей қаласында дүниеге келген. Өнертану профессоры Халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі. Осы атқа ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтында көре аласыздар. Сау саламатта болыңыздар.